Грекия Евроодаққа тағы да сес көрсетті. Ресми Афины, егер несе бағдарламасын жеңілдету шаралары қабылданбаса, 10 мыңдаған босқынға евроаймаққа өтуге рұқсат береміз деп мәлімдеді. Бізді аяғымыздан шалатын болса, босқындардың емін-еркін жүріп тұруына рұқсат береміз. Ал олардың Берлинге тіке тартатынына күмәнім жоқ. Кірмелердің арасында лаңкестік ұйым өкілдері болып, ертеңгіні олардан қауіп төніп жатса, Евроодақ өзі жауап беретін болады. Осыдан бір апта бұрын Грекияның ішкі істер министрінің орынбасары да дәл осылай деп мәлімдеген болатын. Бұған жауап ретінде Германия полициясының кәсіподағы еуропалық саясаткерлерді Грекияны Шенген аймағынан шығарып тастауға шақырды.